Ақмола облысы Қорғажын ауданында бүтін бір ауыл екі аптадан бері сусыз отыр. Себеп құбыр жарылған, бірақ оны жөндеуге жауапты компания құлықсыз. Ескірген су желерін жаңартуға қазынадан қаржы бөлінген, бірақ құжат дайын емес. Ал шілденің шіліңгір ыстығында халық суға жете алмай отыр, тіпті ауыз суды сатып алуға мәжбүр. Мәселенің мән-жайын Айсима Нұрбайқызы біліп қайтты. Қарегін Астанадан 80 шақырым жерде жатқан ауыл халқы судан зарығып отыр. Бұрын там-тұмдап келетін тіршілік нәрі қазір мүлде тоқтаған. Соңғы екі аптада бау-бақшаны суармақ түгілі тұрғындар ішетін суға зар болды. 80-ден асқан Мырзабай ақсақал суды көрші ауылдан тасып жүр, басқа мал қалмаған. Бұрын ептеп шығарайып, түні бойы тоқ, түні бойы күзетіп толтыратынбыз. Қазір одан да қалдық. Не бәрі ашық тұр, мынау қазір жабық тұр, міне бәрі ашық тұр. Су жердің астынан ағып жатыр, тек оны жеткізетін құбырлар ескірген. Күнде жарылса, сәйкесінше ауылға жетпейді. Себебі 50 жылдан бері жөнделмеген салдар осы. Насостық станциялар 8-ақ шақырым жерде тұрмыз. Енді басқа, бізден басқа 1,5 километрге барады ол су. Ана жерден кранды жауып тастайды, Қорғажынға береді, Қарасызнам ауданына береді. А бізге Атбасарға дейін барады, Ладыженка дейін ба? А бізге жоқ. Ауыл халқы шетін су міне далаға кетіп жатыр. Құбырдың жарылған тұсы. Есесіне халық ай сайын жоқ суға ақша төлеп отыр, міндеттеп тастаған. Мәселемен ауылдың да аудан әкімі де жақсы таныс, бірақ шарасыз. Өйткені станция әкімдік балансына кірмейді. Техника жоқ, авария оңдалып жатқан жоқ осы уақытқа дейін. Даже мына ауылға суды подвоз жасау үшін, тасымалдау үшін құйып беретін жерлері де жоқ. Водовозға неге құйып беретін? Насостары, двигательдері жанып кеткен осындай. Аварияны оңдауға кіріскен де жоқ. Үш жерден осы қарегінің 8 километр жерінен үш жерден жарылып тұр. Оны оңдайтын экскаваторлары жоқ. Бір қызға жауапты компанияға проблеманы шешу үшін биыл қазынадан 387 миллион теңге бөлінген, бірақ құжат дайын емес деген желеумен жұмыс басталмай отыр. Тіпті жарылған құбырды жөндейтін техника тапшы, су жеткізетін де мүмкіндік жоқ. Мұны өздері де мойындайды. Техниканы да тозығы жеткен ғой. Неге ауыстырмайсыздар? Енді ауыстыру ол қарастырылды. Бірін ауыстырса бір тозы келеді. Мәселе бүгінгі күнге түкі тасымалды ұйымдастырамыз. Мына ақау оңдалса су құбыры арқылы келеді. Оға дейінгі тасымал мәселесін шешу. Компания жарық шығынында уақытылы төлемеген, осы шикіліктің салдарынан жұмыс тағы кідірген. Ал шілденің шіліңгір ыстығында бүтін бір ауыл халқы бір жұтым суға зәру. Сонымен 500-ден аса ауыл тұрғыны аптап ыстықта ауыз сусыз отыр. Ал қарегінге жақын күндері су келмейді. Жауаптылар құбырды жөндемек түгілі көрші ауылдан жеткізу мәселесінде ұйымдастыра алатын емес. Асима Нұрбайқызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.